Сәлеметсіздер ме балалар? Балалар, бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын мен сіздерге әріпті жұмбақ жасырғым келіп тұр. Бірінші жұмбағым фермада бар, малда жоқ. Формада бар, киімде жоқ. Ол не екен балалар? Әрине балалар, Ф дыбысы. Келесі жұмбақ қос бүйірін таянып тұратын бір әріп. Ол қандай әріп екен балалар? Иә, ол Ф әріпі екен. Ал балалар, олай болса бүгінгі сабағымызды біз Ф әріпімен танысады екенбіз. Бәріміз Ф дыбысын айтып көрейікші. Ф. Балалар, өкпеден шыққан ауа кедергіге ұшырап, ауыз қуысында қысылып шығады екен. Созылмайды. Демек, ол дауыссыз дыбыс екен. Балалар, Ф дыбысы дауыссыз дыбыс болғандықтан оны қай үйге кіргіземіз? Қызыл үйге ме, әлде көк үйге ме? Әрине балалар, көк үйге кіргізеді екенбіз. Сонымен қатар Ф дыбысы баспаша және жазбаша түрі болады екен балалар. Балалар, баспаша түрінде біз оқулығымызда, газет журналдарда, мақалдарда баспаша түрінде жазылады. Ал өзіміздің жазып жүрген жазуымыз ол жазбаша түрінде жазылады екен. Біз бүгінгі сабақта балық аулау ойынын ойнайық. Мына тұрған балықшыны көріп тұрсыздар ма? Я, осы балықшыға біз балық аулауға көмектесейік. Ол үшін судың түбінде тұрған сөздерді буынға бөліп оқиық. Футбол, фабрика, фонар, Фарида, Фатима, телефон, кофе, телеграф. Осы балықшының ілінген қармағындағы сөздерде Ф дыбысынан басталатын сөздерді айтайықшы кәне. Фонар, фабрика, Фатима, Фариза. Я, балалар, бұл сөздерді естіген кезде Ф дыбысы сөздің қай жерінде кездесіп тұр? Әрине, сөздің басында кездеседі. Ал балалар, телефон, кофе деген сөздерді айтқан кезде сөздің қай жерінде кездесіп тұр? Әрине, сөздің ортасында кездеседі екен. Қанекей, телеграф деген сөзді айтқан кезде сөздің қай жерінде естіп тұрмыз? Әрине, сөздің аяғында естіп тұрмыз. Балалар, Ф дыбысы сөздің ортасында, сөздің басында және сөздің аяғында кездеседі екен. Сонымен қатар, Ф дыбысы орыс тілінен енген сөздерде кездеседі. Балалар, бүгінгі сабақта Ф дыбысын меңгердік деп ойлаймын. Бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Сау болыңыздар.